Облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасында өткен семинарда еңбек нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының жүзеге асырылу барысы айтылды. Астанадан келген ақпараттық насихат тобының мүшесі Құттымұрат Шамшиевтің айтуынша, биыл елде 25 мың жас маман жастар тәжірибесінен өтіп жұмысқа орналасқан. Ал еңбек ресурстарының ұтқырлығын арттыру бойынша 1278 отбасы өзге өңірлерге ерікті түрде қоныс аударған. Техникалық және кәсіби оқыту бағыт бойынша 38,5 мыңнан аста мектеп жасындағы балалар өтті. Кәсіби қысқа курстарда тағы да 39 мыңдай ересек контингент халықтың. Олар өзінің орнын тапты бұл контингентке. Жұмыссыздар, өзін өз жұмыспен қамтығандар, жұмыстан қысқартылғандар енеді. Облыста 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламаны жүзеге асыру үшін биыл 7,4 миллиард теңге қаржы бөлінген. 44 мыңнан көп ақтөбелікті жұмыспен қамту жоспары жыл басында құрылды. Ал бағдарлама үш бағыттан тұрады. Алғашқы бағыты техникалық және кәсіптік біліммен қамтамасыз етіп қысқа мерзімді курстарда оқыту. Бұл бойынша 3 мыңнан астам азаматты қамтуға жет. Ол үшін 2 миллиард теңге жұмсалады. Екінші бағытымыз бұл микрокредиттау. Бұл жөнінде бізде 4,8 миллиард теңге қаражат қарастырылды. Оған 473 облыс тұрғындары микрокредит алып, өзінің істерін бастап кету керек. Осы микрокредит арқылы. Сонымен қатар үшінші бағытымыз бұл уақытша жұмыс орындары. Ол әлеуметтік жұмыс орындары. Оған біз 1765 адамды бағыттаймыз деп жоспарладық. Оған 285 миллион теңге қаражат қарастырылды. Жастар практикасы бағытына 743 миллион теңге қаражат бөлінген. Қайрат Отаровтың сөзінше, биыл бөлінген қаржының 85% бүгінге дейін игерілген. Аймақта электронды еңбек биржасына тіркеліп жұмыс іздейтіндер көбейген. Қазір бұл биржадан 1000-нан астам бос жұмыс орны мен 3000 жұмыс іздеуші тіркелген. Асель Салимова, Жаслан Жұбай, Тәулік.